Қазақстан Конституциясының 23 бабына өзгерістер енгізіледі. Бұл туралы бүгін Ақордада өткен билік тармақтары арасындағы өкілеттіктерді қайта бөлу жөніндегі жұмыс тобының кезекті отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәлім етті. Жиын барысында Қазақстан халқы Конституцияға өзгерістер енгізуге қатысты 6000-нан астам ұсыныс жасағаны белгілі болды. Мемлекет басшысы олардың ескерілетіндігін атап өтіп, қазіргі конституциялық реформа ел болашағы үшін айрықша маңызды екенін алға тартты. Конституцияның 23 бабына өзгерістер енгізілетін болды. Заңдарға 35 өзгерістер енгізілетін болды. Негізгі мәселе бұл жерде айта кететін, осының барлығы президенттегі өкілеттікті басқа тармақтарға беріліп алды. Реформалардың нәтижесінде биліктің бір тармағы өкілеттігін толық иеленіп, дербес жұмыс істейді. Әрбір тармағы өзіне тиісті. Соған сәйкес жауапкершілікті де сезіну керек әр тармағы. Өкілетті биліктің өкімет пен атқарушы органдарға бақылауы күшейеді. Бұл мемлекеттің кәсібилігін арттырумен қатар конституциядағы биліктің бірден бір бастауы халық деген қағиданы бекіте түседі. Қазақстан халқынан келіп түскен ұсыныстары тек билік тармақтарына ғана қатысты емес, оның ішінде бір палаталы парламентке көшу, ағылшын тіліне ресми тіл деген мәртебе беру және өлім жазасына қатысты мораторийді алып тастау сияқты мәселелер де бар. Предлагалось усилить требования к депутатскому корпусу. Ұсыныс барлық аймақтардан келіп түсті. Оның ішінде депутаттық корпусқа талапты күшейту, әсіресе сайлауға бір реттен артық түспеу мәселелері бар. Сонымен қатар үкіметтің парламент алдындағы жауапкершілігін арттыру жағдайы айтылған. Яғни үкімет тек мәжіліс алдындағы емес, барлық парламент алдында есеп беруі тиіс делінген. Разброс мнений, которые высказали граждане, говорит о наших недочетах, недостатках в работе, в системе власти и говорит, чем мы должны дальше заниматься. Ведь особенно по правоохранительным органам разные вопросы по смертной казни, по другим вопросам, да? Поэтому, конечно, рабочая группа должна все это отсеивать и выявить наиболее значимые и наиболее высказываемые гражданами вещи.